Bugün көретіндеріңіз, қатал Назарбаевтан құтыламыз деп, айлакер Тоқаевтың арбауына алданып қалған жоқпыз ба? Жаппай тәртіпсіздік фактілері бойынша қылмыстық іс қозғалды. Оказать помощь Казахстану в преодолении этой террористической угрозы. Хотят сделать из нас, из тех, кого убили, и хотят сделать террористами. Террористами. Қаңтардан кейінгі қуғын-сүргін қайта қарқын алуда. Нағыз террористер кімдер? Дәл қазір Ел медиада. Ассалаумағалейкум, айбынды алаш елі. Назарларыңызда әдеттегідей Ел медиа және жоба тізгінін ұстаған мен Жан Ахмадиев. Басшысы жоқ ел жетім, балығы жоқ көл жетім. Басшы қатал қу болса, екеуі де тең жетім. Я, бұл мақал бүгінгі жағдайымызға дөп айтылғандай. Неге десеңіздер айтайын. Бірінші басшымыз, тырнақшаның ішінде ел басымыз, қаталдығымен көзге түскен еді. Кезінде наразылыққа қарамай, қазақтың қанын ішкен Назарбай бас көтергендердің көзін көкшетіп тұрып қырушы еді ғой. Естеріңізде ме? Жаңаөзен оқиғасы. Мәнсіз жақтан өзі амбондар келіп қан болатын. 80-90 амбон. Бұзақылық жасағандар менің ойымша мұнайшылар емес, басқа арандатушы күштер деп санаймын. Жаппай тәртіпсіздік фактілері бойынша қылмыстық іс қозғалды. Я, өздеріңіз көргендей, Назарбай қаталдығы мен ел есінде қалса, бүгінгі билікті қолға алған Тоқаев қулық пен тапқырлықтың арқасында тарихта қалатын сияқты. Ол тыныш қана Ақ Ордада отырып ақ қарсыластарын, я, қарсылас деп отырғаным қарапайым халық қой сол баяғы. Қазіргі президент міне сол қарапайым халықты шет-шетінен сәбидей шетінетіп жатыр. Қасым Жомарт мырза кешегі қаңтар көтерілісіндегі қаһарын басып үлгермеді ме, кім білсін. Қазір әйтеуір жазықсыз қамалғандарды аямай азаптатып жатыр деседіміз. Жалпы сол қаңтарда және қаңтардан кейінгі болып жатқан қайғылы оқиғаларға тағы бір шолу жасап өтсек қайтеді. Олай болса әріптесім Айдана Құрманғали дайындаған бейне материалға назар аударайық. Қаңтар қырғыны әлі есімізде. Я, бұл күнді ұмыту әсте мүмкін емес. Қасіретке толы оқиғада қаншама адам ажал құшты. 225 адам көз жұмған. Алайда нақты есімдері айтылмады. Бір анығы қайтыс болғандардың көп бөлігі бейбіт тұрғындар. Тіпті арасында кішкентай сәбилер де бар. Қылмыстық қудалау қызметінің жетекшісі Серік Шалабаев 19 құқық қорғау қызметкерлерінің бақилық болғанын да алға тартады. Алайда шеруге шыққан наразы топ пен қолына қару ұстап көзге түскен қарақшылар мен бүлікшілер жазадан қашып құтыла алмады. Жауапкершілік тартылып, адам төзгісіз азаптан өтті, өтіп те жатыр. Қаңтар оқиғасына қатысы бар деген күдікпен 672 адам уақытша ұстау изоляторына жеткізіліп, 446-сы сот санкциясымен қамауға алынған. Жан-жақты тергеу басталғалы 3770 қылмыстық іс қозғалған. Кінәлі деп танылғандар 10-17 жыл арқаламақ. Алматы соты баспасөз қызметінің хабарлауынша 8 сәуір күні Алматы сотына адам өлтіру, ұрлық, қару-жарақ, оқ-дәрі, жарылғыш заттар мен жабдықтарды ұрлау немесе бопсалау, тонау баптары бойынша 241 адамға қатысты 161 қылмыстық іс түскен. Бұндай бассызды халықтың ашу ызасын одан әрі оятуда. Лаңкестік пен тәртіпсіздіктің салдарынан халық біраз таяқ жесе де, өз талаптарын айтып, алаңға шығуларын тоқтатар емес. Сөзімізге жуырда ғана орын алған митинг дәлел. Халық үшін шырылдап, әділет іздегендер әдеттегідей қамауға алынды. Халықты мазалайтын мәселе біреу ғана, жазықсыздарды тұтқындау қашан тоқтайды? Қылмыс жасағандар қайда жүр? Көшеде қаңғыған оқтан жарақаттанған жандардың құқығын кім қорғайды? Соққы жеген бейбіт тұрғындар неліктен террористке айналды? Полицейлер жауапкершілік жүгін қаншалықты сезінеді? Көпшілік осы іспетті көкейдегі сан алуан сұраққа мардымды жауап таппайды ал. Хотят сделать из нас, из тех, кого убили, и хотят сделать террористами.
Жуырда ғана жазықсыз жандардың жанайқайын естіп, заңды түрде көмек қолын созуды көздеген қаңтар конференциясы өтті. Дәл осы отырыста 3 ай бұрын орын алған көтерілістің зияны мен зардабы тілге тиек етілді. Қанды қырғыннан соң біз қандай сабақ алдық, не түйдік? Қоғам белсенділері мен қайраткерлері және заң қызметкерлері өз ойларын ортаға салды. В соответствии со статьей 1 Конституции Республики Казахстан Қазақстан Республикасы Конституциясының бірінші бабы бойынша адам өмірі мен бостандығы және оның құқығы демократиялық мемлекеттің басты құндылығы болып саналады. Сәйкесінше, Қазақстан Республикасы демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде де қарастырылған. Сондықтан да осы заңдылықтар ескерілуі керек. Тұлғалық құқығын таптауға, азаптауға жол жоқ. А также конвенцию ООН против пыток, жестокого, бесчеловечного и иного унижающего человеческое достоинство обращения и наказания. Қаңтар қорына 26 заңгер жұмылдырылған. Мамандар әртүрлі бап бойынша 55 қылмыстық істі қарастырып, ақ-қарасын ажыратпақ. Нәтижесінде қамауға алынып, жәбір көрген жандар мен митингке шыққан көтерілісшілердің құқығы қорғалмақ. Я сейчас могу рассказывать фабулы этих 55 дел, они некоторые из них очень страшные. Қол алған 55 қылмыстық істердің арасында сұмдық оқиғалар өте көп. Толық отбасы мүшелерінің өлімінен бөлек, кішкентай сәбидің ажал құшуы, абақтыдағы жантүршігерлік азаптаулар, тағы да басқа өз кезегінде заңгерлер жабу көршілерді жақтап, кінәлілерді соттап, жазықсыздарды ақтап алу үшін барын салуда. Бір өкініштісі, негізге алынған қылмыстық істердің барлығын аз уақыт ішінде шешу, оны қайта қарастыру мүмкін емес. Осы тұрғыдан біраз заңгерлер билік өкілдеріне шағымданып, талаптарын қою үстінде. Силами и возможностями защищать и представлять интерес лиц, проходящих по такого рода делам. Алайда Блек Свана кірскен заңгерлердің сөзіне сенсек, өз жұмыстары көңіл көншітпейді. Себебі заң күшіне еніп, үкімі шыққан кейбір азаматтар ісін қайта қарау әсте мүмкін емес көрінеді. Большинство, самый основной вал пыток имел место в начале-середине января. Тергеу кезіндегі азаптау процестерінің көбісі қаңтар айының ортасында жүзеге асқан. Ал қазір сәуір айының соңы. Экспертиза қорытындысында уақытылы қол жеткізілмегендіктен тергеу кезінде аз кем қиындықтар туындап жатыр. Еске салайық, 8 қаңтар күні кешкі сағат 21:00-де Талдықорғанда әскери қызметкерлер қолынан бір отбасының 3 адамы мерт болғаны белгілі. Өз кезегінде халық бұл қайғылы оқиғаны құзырлы орган тарапынан кеткен қателік санады. Билік болса, марқұмдардың өздерін кінәлейді. Ал адвокаттар не дейді? Қандай да бір осы біздің мемлекетке конституциямызға сай болу керек деп ойлап жатырмыз. Бір жағынан және осы адамдар қандай да бір қылмыскер деп танылса егер де соларға қатысты оқ жаудыру деген енді мәселе болмайтын деп айтамыз. Өйткені бізде кісі өлтіру заң бойынша жоқ. Это очень тяжелый такой вопрос. Бұл өте қиын сұрақ. Құқық қорғау маманы ретінде айтарым, қылмыс болды. Жәбірленуші мен қаза тапқан адам бар. Бірақ бірнеше мәрте арызданып, қылмыстық істерді қайта қараған күннің өзінде күні бүгінге дейін күдікті жоқ. Қылмыс жасалды. Ал жазасы қандай болады? Бұл үлкен сұрақ. Баспасөз отырысының көздегені де осындай олқылықтың орнын толтыру. Алайда айқын мақсаттың нәтижесі уақыт еншісіндегі дүние. Жаңбырша жауған оқтан қаза тапқандар саны жетерлік. Неліктен биліктегілер адам өлімін шыбын өлімімен тең санайды? Әрине, тас түскен жеріне ауыр. Жақынын жоғалтып, жүректері қанжылаған Алматы тұрғындары үміт үзгісі келмейді. Қаңтар қорынан көмек сұрайды. Маша дочке было 4 годика сколько. Старшая дочка 15 лет. Кіші қызымның жасы небәрі 4-те болатын, ал үлкен қызым 15 жаста. 7-ші қаңтар күні 4 баламен азық-түлік сатып алу үшін дүкенге шыққанбыз. Сәтбаев Мира көшесінің қиылысымен жүріп бара жатқанымызда көлігіміз оқтың ортасында қалды. Жан жақтан 20 шақты оқ жауды. Нәтижесінде шекесіне оқ тиіп, кіші қызым сол жерде жан тапсырды. Мен тек әділдік сұраймын сіздерден. Кінәлілерді жазалаңыздаршы. Я қаңтар трагедиясы қазақ елі үшін ауыр соққы болды. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатқаны мен абақтыдан ақталып шығып жатқандар қарасы аз. Құқық қорғаушылардың айтуынша қаза болған, үстісі жоғалған және ұсталғандар арасында қылмысқа түк қатысы жоқ бейбіт азаматтар тым көп. Жергілікті және халықаралық құқық қорғаушылар билікті бейбіт шеруге ғана қатысқан азаматтарды қудаламауға шақырып, оларды дереу босатуын өтініп, апелляциялық шағым түсіріп әлек. Осындай келіссөздер кезінде азапқа шыдамаған темір тордағылар өзіне тағылған айыптарын еріксіз арқалап жан бағуда деседі. Әрине, шыбынға да жан керек емес пе? Сол 14 күні жұмысымыз істеп, өзім жалданмалы пәтерде тұрамын. Кішкентай қыздарым бар, әйелім қазір осы сәуірдің аяғында Құдай қаласа жаңа босанады. Жұмысымыз істеп, бір 10 мың жарымды ақшамдап келе жатқан едім ғой. Сол газелімен келіп, артынан қуып жетіп, собырлар. Сен содырсың, мародерсің деп ұрып, газелге салып, ДВД-ға алып кеткен мені. Сол ДВД-да істемегендер жоқ бұлардың. Қараптан қарап, әкелген қағаздарға бәріне қол қойдырды. Жалғыз мен емес,
Adamlar zatır andıklayan, kangan, kol ayağı sıngandar da olup, men bir kamerada janam, mına Darhan deyitin jigit, bizge bir kamerada jattık, jay, Oley Hanba, bizim mına Konayip'nin şübiresi men birge jattı, 5-ci tajın sekirgende, mağın aytat, alanga şıp, öz-özünü bir fotoğa sürbedin, biz soğan bola, jay, skoçpen kolun kapkara kılıcı ört biz, jay. Соған сүре алмай, 5-ші сазан шекірген қожа, қонайтын шөбересі. Со, иығын сындырып, сол жатты. Сөйліп жа айтайын деген түрмеге алып келген біздерді, 20-сы күні. Түрмеге әкеліп, мен басыма қапшық кигізіп, спецпрозол дейді, со, спецпрозол алып біткен. Екі айдай мен азаптады. Тоққада соқты, қолым бәрін сындырды, екі өкпемді кетірді. Мана жағымды бәрін, беттерін бәрін сындырып. Қазір нелер, ешқандай ештеңе істемейді, мен бүкіл Doğdırğı barıp, kağazların bärin alğan. Künallilerde anıqtau maqsatında birnişi oyum qor quruldu. Degenmen bilik payımdan bulek, zan kizmetkerlerinin bolcamı da künalli men künassizderdi anıqtay almay otır. Quzurlu organdardın aytuınca, tolıqqandı tergeuge 2 ay azdıq etedi eken. Künü bugünge deyin tıngılıqtı jawap aytılmağanına qarağanda, jaña Qazaqstanın aulı äzirge alıs sekildi. Bilikke qarsı bas köterseñ, Bağından tayasın desem, artık aytpağanım bolar. Nege desenizdir? Tokayev taqqa toluğımen otura salıp, saykal sayasat jürgizude. Saykal desem, ökpelep kalıp jürmesin, hormetli prezidentimiz. Negizi ol emes, biz ökpelimiz, Qasım Jomart Mırzağa. Nege deysizdir bu? Oy, ayta bersem, bul bağdarlamanın vaqtı jetpey qaladı au. Dese de prezident Mırza, Елімізде болып жатқан репрессияларды тоқтатсаңыз дұрыс болатын шығар. Жақында ғана тағы бір топ белсендіні еш себепсіз жауып тастады. Тас жүрек тырналарыңыз. Ой, тырналар деп пе ғой, полицейлеріңіз. Әріптесім Айгерім Тілеужан бастаған ел жанашырлары митинг өткіземіз деп құзырлы органдарға хат жазған еді. Жауап болмады. Заң бойынша 3 күн ішінде жаңағы органдағылар кері байланыс орнатпаса Кез келген Қазақстан Республикасының азаматы алаңға шығып, пікір білдіруге құқылы емес пе? Міне, біздің елде осы нормативтер бұзылып отыр. Жаңағы Айгерім мен оның жақтастарын себепсіз қамап тастадыңыздар. Билік тарапынан болып жатқан осы және басқа да әділетсіздіктер жайлы келесі сюжетте. Қасым-Жомарт Кемелұлы, сіз де көріңіз, егер де ел назына назар аударатын азамат болсаңыз, қараңыз. Бізде өзі заң бар ма? Заң бар десе біреулер, бекер досым алдан ба депті бір қазақ. Қазақты құртатында осы біздің заңның орындалмауы, оны мойындау керек. Неге десеңіз, бүгінгі таңда елімізде орын алып жатқан жағдайлар куә бұған. Әділет жолында күресіп жүрген жерлестеріміз жазықсыз түрмелерге жабылып жатыр. Соның бірі осы айдың 24-ші жұлдызында саяси тұтқындарды босатуды талап етіп, алаңға айқайлап шыққан бір топ белсенді. Олардың қатарында әріптесіміз Айгерім Тілеужан да болған. Біздің еркіндігіміз, біздің бостандығымыз үшін шығып жүрген азаматтар үшін біз бүгін шықпасақ, ертең осы еркіндіктен, ертең осы бостандықтан мүлде айырыламыз. Бүгінгі күнмен өмір сүрмеңіздер, келешектеріңізді ойлаңыздар. Егер бүгін сіздер осы жігіттер үшін шықпасаңыздар, егер осы жігіттерді бүгін осы саяси тұтқындарды қолдамасаңыздар, ертең де өздеріңізге бастарыңызға сол күн түсуі әбден мүмкін. Дәл осы жиыннан кейін заңсыз шеру ұйымдастырды деген айыппен 20 тәулікке қамауға алынған Айгерімнің құрбысы Арай Назарова белсенділерді бейжай қарамай алып кеткен биліктегілердің бұл ісін барып тұрған бассыздық дейді. Айгерімнің жаңағы жауапкершілігі сөздің істің адамы ретіндегі, ал құқық қорғау органдағы азаматтардың енді бұл жауапсыздықтары. Біріншіден бұл әкімшіліктің жауапсыздығы. Хатқа уақытылы жауап бермегендіктері. Екіншіден, құқық қорғау органдарының азаматтары бұл митингтің жаңағы заңды екендігін біле тұра, митингке шыққан жаңағы 15-20 адамды осылай қамап алып кету, енді бұл саяси репрессия, немесе адамның сөз бостандығының ой бостандығына шектеу қою. Сондықтан да енді бұл жерде екі түрлі әлем, тіпті салыстыруға да келмейді деп ойлаймын. Адамгершілік тұрғысынан да, моральдық тұрғыдан да, жауапкершілік тұрғыдан да, этика жағынан да ешқандай салыстыруға келмейтін жағдай. Бір қуантатыны Айгерімнің қорғаушысы Еркебұлан Қайратұлы белсендінің көп ұзамай бостандыққа шығарына кәміл сеніп отыр.
Агент Тлеужан бөрде алдын ала биз бул пикетке, митингке, бейбит шеруге шоу туралы биз Алматы қаласы акимдигин хабарлама өткізген болатынбыз деп өз жооп берип көрсөткөн болатын. Аталган жообуна сайкес ол Казакстан Республикасынын казыр бейбит шерулер туралы заңнамасынын 11-ші және 10-ші баптарына сайкес хабарламаны эгер бейбит шеруге чыгатын болатын болсо 5 күнге дейин хабарлау керек 5 жумуш күнүнө дейин хабарлау керек болот деп көрсөткөн болотун. Бул жерде Айгерим Тлеужан өзүнүн айтуу боюнча электрондук формат аркылуу ЕГОВ башка сайт аркылуу 5 күн 6 күн мурун хабарлама жибергенбиз деп айтып көрсөтүп отур акимдикке. Кашанда халыктын муңуна үн кошуп, үлкен иштерди аткарып жүргөн белсенділердин кезекпен камалып жатканы әрине өкүнүштү. Десе де, элдин эртеңин ойлойтун саналы әрі патриот азаматтардын бар экени жүрөккө нур сыйлайды. Урматтуу көрөрмен, бүгүн биз менен тикелей байланышка Эл Тиреги партиясынын төрагасы Нуржан Алтаев чыгып отур эле. Ассалому алейкум, дуреке. Алейкум ассалам. Көргенімізге қуаныштымыз. Рахмет, рахмет. Әңгімені сағыздай созбай сұрақтарға көше берсек. Қазіргі таңда құқық қорғау органдарының тарапынан болып жатқан заңсыздықтар жайлы айтып өтсеңіз. Әрине, азаптауларға байланысты. Бұл енді біз мені көріп жатырмыз. Жаңағы қаңтар оқиғасы негізінде бұл халық көтерілісі болды. Бұл бір жаңағы бандиттер емес, ешқандай террорист бандиттер бұл жерде болған жоқ. Ол кәдімгі қарапайым халық. Біз ол жігіттерді көбісін, мен ана күні Шымкент қаласына да бардым, мына Талдықорған, бұрынғы жаңағы қазір Алматы облысы. Сол жердегі ата-аналармен де сөйлесіп, сол балалардың қазір мына неде түрмеде отырған, абақтыда отырған балалардың жаңағы суреттерін, бәрін жаңағы видеосын көріп, жап жас балалар 18-19 жастағы жап жас балалар, олар енді кейбірлері жаңағы мына қаңтар оқиғасы болып жатқан кезде, қаңтар көтерілісі болып жатқан кезде кейбірлері енді қызық көріп соны шыққан балалар бар ішінде. Біреулері достарымен бірге шыққан балалар бар. Біреулері енді осы мынау 30 жыл енді шыдап келгеннен кейін осындай ұры қарылардың бізде билікте отырғанына соған қарсы шыққан жаңағы жас жігіттер, жас патриоттар. Олар ешбір заңды ол жерде бұзған жоқ. Олар біреуді ұрған жоқ, біреуді өлтірген жоқ. Бір нәрсені жаңағы ол жерде міне халықпен бірге сол жерде шықты. Кейбірлері бар енді арасында, біреу мүмкін бір терезені шаққаны бар балалар, біреулер жаңа светофорды сындырған, бірақ уже ата-аналары, олардың әке-шешелері ол жаңа сынған стеклоның немесе сынған бағдаршамның ақшасын бәрін толық төлеп берген. Ал бірақ мынау құқық қорғау органдары, билік оларды абақтыда ұстап отыр. Бір жаңа бандиттер сияқты, бір не жаңа сияқты, оларға үлкен-үлкен өте бір қиын статьяларды қазір іліп жатыр мойындарын. Ол жерде жаңа терроризм, одан кейін күшпен жаңаға бір нелерді, ғимараттарды немесе мемлекеттік жаңа органдарды басып алу, одан кейін жаппай жаңаға мынау участие в массовых беспорядках дейді ғой. Жаппай осындай жаңа тәртіпсіздіктерге қатысты немесе ұйымдастырды деген сондай бір өте-өте ауыр жаңағы статьяларды олардың мойнына іліп жатыр. Бұл енді барып тұрған бір бассыздық мемлекет тарапынан, мынау билік тарапынан, құқық қорғау органдарының тарапынан, өйткені ол жап жас балалар. Енді олардың жаңа түрлеріне қарайтын болсаңыз, оларды бір қалай айтуға болады қылмыскер деп. Жап жас бүлдіршендер, біздің өзіміздің жаңа балаларымыз сияқты, 18-19 кейбір кезде жаңа 17 жастағы балалар да бар арасында. Бұлар енді мен ойлаймын, ең біріншіден билік бұларды халық батырлары деп, мынау қаңтар қырандары деп сондай бір жоғары баға беру керек сияқты. Өйткені өздеріңіз есіңізде, кезінде 86 жылы мынау желтоқсан оқиғасы болған кезде ол жерде де мыналар бандиттер, террористтер, бұлар жаңа арақ ішіп алған немесе жаңағы бұлар нашақорлар деп сөйтіп айтқан болатын бірінші жылда. Одан кейін бірақ Қазақстанымыз тәуелсіздік алғаннан кейін олар батырлар деп, оларды құрметтеп, қазір оларға ескерткіштерді де қойып жатыр.
оларға мынау көшенің аттарында беріп жатыр. Басқа да жан-жақты жаңа құрмет көрсетіп жатыр 90-шыларға. Ертең ол қаңтарда оқыған оқығасында қатысқан жігіттерге барлығына олар батыр атағы беріліп кезінде жаңа кезең кейін кезде билік ауысқан кезде олардың бәріне дұрыс баға беріледі деп ойлаймын. Бірақ қазір мына билік біріншіден біз мына қаншама факторды көріп жатырмыз. Анаугіні мына Сандуғаш деген ханым бізге хабарласты елтірегі партиясына. Күйеуі сол Алматы қаласында мына қаңтар оқиғасына қатысқан. Алаңға шыққан, еш нәрсені ешкімді ұрмаған, ешкімді өлтірмеген, бір нәрсені шаққан да жоқ, бір нәрсені ұрлаған да жоқ. Тек қана бар айыбы ол сол Азаттық телеканалына сол алаңнан тұрып жаңа интервью берген. Сол жерде мына халық көтерілісі болып жатыр, халық көтеріліп жатыр деп соның бәрін айтқан. Сол үшін оны жаңа абақтыға апарып ұрған, ұрғанда жаңағы тыр жалаңаш шешіндіріп қойып, аяғынан асып қойып, сөйтіп жаңа ұра берген. Бәрін жаңа несін бүйректерін бәрін ұрып жаңа неғып тастаған, бауырын, пешін, почки бәрін отбивать етіп жаңа қатты ұрып тастаған. Одан кейін тоқпен ұрған. Электрический тоқпен ұрып, одан кейін суға батырып тұншықтырған. Сөйтіп жаңағы осы мойныңа ал, осы сен террорист екеніңді, жаңағы бандит екеніңді соны өзің мойныңа ал деп, жаңағы енді ол уже соншама ұрып, азаптап, тоқпен ұрып, неге суға батырғаннан кейін, ол же қағаздардың бәріне қол қоя берген, оған берген қағаздарын. Біз қазір көріп жатырмыз, қағаздардың барлығы, осы азаптап қол қойдырған қағаздардың барлығы, бәрі бір копиркамен жазылған. Бәрінің мәтіні бір. Бір адам, бір адамның почеркімен жазған ана қағаздардың бәрін, сөйтіп ұрып соғып, азаптап, аналарға қол қойдыра берген. Бұл жігітке де сөйтіп бұны ұрып, жаңағы несінің бәрін, саусақтарының бәрін сындырып тастаған. Құлақтары естімейді, өйткені мына ушные перепонки дейді ғой, соның бәрін жаңағы зақым келген. Содан соңғы уақытқа дейін ол жаңағы бауырымыз сол неде абақтыда СИЗО-да отырған сол денсаулығына өте үлкен зақым келінген жаңағы бауырларының бәрін езіп тастаған мына несін бауырын жаңағы мына почки бүйрек бәрін езіп тастаған қолдары сынған құлағынан жаңағы ана қанмен не ірің ағып жатыр. Соңғы уақытқа дейін ешқандай жаңағы оған бір медицинский помощь жаңағы көрсетілмеген, врачтар кірмеген оған. Содан енді біз сол Сандуғаш ханымды осында Астанаға шақырып, мен өзім бас прокуратураға кіргіздім ол ханымды. Сөйтіп сол жерде мынау бірінші управлениенің басшысымен кездестірдім. Содан кейін жаңаға бір 10 күннен кейін ба, сол кездесуден кейін ол кісіні сол Сандуғаш ханымның күйеуін неден абақтыдан үй қамаққа жіберді. Қазір ол бостандықта, бірақ енді алдында әлі сот болады. Сот қалай шешетінін біз әлі білмейміз. Ол кісі ешқандай, тағы да айта кетейін, ешқандай бұзақылық жасамаған, ешқандай заң бұзбаған. Бірақ оны сөйтіп азаптап, бәрін ұрып, саусақтарын сындырып, жаңағы басына зақым келген, миына зақым келген. Сөйтіп сондай жағдайда қазір ол азамат енді абақтыдан шықты. Сондай фактілер өте көп. Мына жас балаларды да ұрып, соғып, бүйректерінің бәрін езіп, жаңағы қабырғаларын сындырып, сондай азаматтар әлі де қазір абақтыда СИЗО-да отыр. Оларды енді мен түсінбеймін, мына билік, мына құқық қорғау органдары неге оларды бостандыққа жібермейді? Былай қарап тұрсақ, енді Тоқаев мырза президент оның осы билікке келгені де ол сол жас қырандардың, сол қаңтар қырандарының арқасында. Бірақ оларды қазір осылай әлі де азаптап жатыр. Енді мынау сол кезінде Тоқаев айтқан болатын, мына полицейлер және КНБ-нің қызметкерлері осы ұрып азаптағандар, оларға қарсы қылмыстық іс қозғалады, оларды да жаңаға қамайды деп. Бірақ біз қазір көріп отырғанымыз бірде бір полицей немесе бірде бір КНБ-нің қызметкері жаңағы абақтыда отырған жоқ. Олар бәрі бостандықта жүр. Олар бойынша әлі де тергеу дұрыс жүріп жатқан жоқ. Олар бәрі бостандықта жүр. Мына жерде ештеме істемеген жас балалар тек қана алаңға шыққан, басқа ешқандай қылмыс жасамаған, олар абақтыда отыр. Ал мына жерде адамды ұрып,
zorlap жаңағы нелерін сындырып кейбір кезде адамдарды өлтірген сол абақтыда. Ондай адамдар барлығы бостандықта жүр. Одан кейін тағы бір мәселе. Мынау өздеріңіз білесіздер, сол алаңда 230-дан астам адам қаза тапты. Оларды атып тастады. Енді сол өлген адамдар бойынша мен бас прокуратурадан қаншамын сұрап жатырмын. Қылмыстық істер әлі қозғалған жоқ. Бірде бір қылмыстық іс. Өздеріңіз білесіздер, бір адам өлтірілсе, ол бойынша қылмыстық іс қозғалу керек. Әр адам бойынша. Сөйтіп ол жерде тергеу жүргізіліп, қалай өлтірілді, немен өлтірілді, кім кінәлі, соның бәрін тергеу керек. Бізде болса 232 адам қайтыс болды сол жерде. Атылып. Бірақ бірде бір әлі қылмыстық іс бұл бойынша қозғалған жоқ. Бұны қалай түсінуге болады? Биліктің бұған әлі де жауабы жоқ. А, сонымен қатар Нұреке, мына шында да қаңтар оқиғасына қатысты, қатысты деп қамалғандар әлі күнге дейін түрмелерді азаптап жатқан ешкімге құпия емес. Осы мәселе бойынша шынымен де күрес жүргізіп жатсыз. Жақында Шымкент қаласына барып, азапталған азаматтарды босату жолында бірнеше іс атқарып қайттыңыз. Осы туралы толығырақ айтып өтесіз бе? Ол жақта халықтың көңіл күйі қалай? Мына мен Шымкент қаласына барғанда сол ата-аналармен кездестім. Ол жерде бір 30 шақты жаңағы ата-аналар мынау абақтыда отырған бауырларымыз бойынша сол жерде қайтадан мен соның бәрін көріп шыққанда жап жас балалар жаңағы айтқандай ешқандай қылмыс жасамаған. Біреуін сұрадым, жаңағы ол айтады, мен енді қарасам мына көшемен ағып жаңағы көп адам кетіп бара жатыр екен, мен де шығып оларға қосылдым. Сөйтіп олармен алаңға дейін бардым, бірақ ешқандай жаңағы бір төбелескен де жоқпыз, бір нәрсені сындырған да жоқпын. Тек қана сол адамдармен бірге сол алаңға барып, содан кейін алаңнан қайттым дейді. Бірақ енді оған бір қатар мойнына үлкен-үлкен қылмыстық істерді қозғап жатыр. Оның ішінде жаңағы терроризм де бар, захват зданий, сооружений, сондай ауыр-ауыр жаңағы статьялар да іліп қойған. Екінші бала, ол да сол жаңағы халықпен бірге сол алаңға барған. Алаңға бара жатқан кезде бір бағдаршам сынып жанында немен ілініп тұр, бір проводқа ілініп тұр. Сол бағдаршамды жаңағы жұлып алып жерге қойған. Сол үшін оған енді үлкен ауыр терроризм сияқты жаңағы статьяларды мойнына іліп жатыр ол жерде. Сол сияқты өте-өте көп біз әр жаңағы немен, әр іспен танысып шықтық. Одан кейін мен ол жерде сол жердегі Шымкент қаласының ДВД бастығы генерал мен кездестім осы мәселе бойынша. Бірақ ол айтты, мен бізден қазір мына ДВД-дан полностью осы істердің бәрін алып қойып прокуратураға берді. Қазір бұл істермен тек қана прокуратура айналысып жатыр. ДВД бұнымен айналыспайды. Содан кейін мен барып прокурордың жаңа орынбасарымен кездестім. Ата-аналарды бірге алып барып, бірге сол жерде сол прокурордың орынбасарымен кездестім. Сол кезде прокурордың орынбасары маған айтқаны, біз қазір осы адамдардың азапталып жатқан жаңағы неде түрмеде отырған азаматтардың бәрінің жаңа қылмыстық істерін переквалификация жасаймыз. Иә, ол мойындады. Ол жерде квалификациялары дұрыс емес. Жаңа ғана статьялары, баптары, қылмыстық кодекстің баптары дұрыс емес. Дұрыс квалификация бермеген. Өйткені сол кезде қаңтар оқиғасы болып жатқан кезде барлық тұтқындалған адамдардың бәрін олар үстіне 5-6 нелерді трафарет бойынша іле берген қылмыстық істерді. Қарамай, ол кінәлі ма, кінәлі емес пе, әйтеуір жаңа ұсталды ма, 5-6 статья ішінде терроризм де бар, басқа да бар, соның бәрін неғыла берген. Енді біз қазір ол статьялардың бәрін переквалификация жасап, жеңіл статьяларға ауыстырамыз. Тек қана жаңағы мынау заңсыз митингке шықты деген сондай статьяларға ауыстырамыз деп айтқан болады. Бірақ мына қанша уақыт өтті, біз ол кездесуден кейін, мен Шымкент қаласынан қайтып келгеннен кейін әлі де ешқандай өзгеріс жоқ. Ешқандай жаңағы статьяларды олар өзгертіп жатқан жоқ, жеңілдетіп жатқан жоқ. Әлі де сол ауыр статьялармен оларды қарап жатыр. Содан кейін олардың енді мынау арест мерзімі бітті ғой. Бізде 2 айдан көп жаңағы не қылуға болмайды. Олар оны продлевать етіп тағы 2 айға создырып, сол бауырларымыз әлі неде абақтыда отыр. Одан кейін мен енді сол ата-аналардың біразын жинап, осы Алматы қаласы, Шымкент қаласы, Талдықорған қаласы, Семей, оларды бас прокуратураға алып келдім Астанаға. Сөйтіп бас прокуратурада мынау бас прокурордың жаңағы
birinci управление дейді ғой жаңа осы мәселелермен айналысатын бірінші басқарма сол бірінші басқарманың бастығымен кездесу өткіздік. Әр сол жаңа болып жатқан істі қарап, олар енді әлі де қазір жауап берген жоқ әр іс бойынша, бірақ кейбір азаматтарды үй қамаққа шығара бастады сол кездесуден кейін. Жаңағы айтқан Сандуғаш ханымның күйеуі азапталып жатқан ол кісіні үй қамаққа шығарды, басқа да қазір азаматтарды шығарып жатыр үй қамаққа, бірақ олардың статьялары әлі өзгерілген жоқ. Енді алдыда сот болады, сотта енді әрі қарай көреміз қалай болады. Бірақ енді мен ойлаймын, ол азаматтардың барлығын бостандыққа шығару керек. Ешқандай жаңа, мына біз енді президенттен күткен едік, ол шығып бір амнистия жариялап, қазір сол жігіттердің бәрін бостандыққа шығарады деп. Бірақ әлі де президенттің айтып отқаны, террористер, бандиттер оларды соттау керек деген жаңа сондай бір дұрыс емес, сондай бір үрдіс жүріп жатыр. Иә, дұрыс айтасыз. Сонымен қатар, Нұреке, қазір митинг жасау бұрынғыдан да қиындап кеткен сияқты, оны мойындау керек. Тіпті түрмеде жатқан қазақтарды босату талап етіп бас көтергендердің өзін қамап жатыр. Оның ішінде әріптесім Айгерім Тілеужан деген қарындасыңыз да бар. Осы оқиғаларға байланысты пікір айта кетсеңіз, бұл Тоқаев тарапынан болып жатқан репрессия ғой енді. Сонымен қатар, Тоқаев мырза біреуден қорқып отыр ма? Неден қорқады Тоқаев? Мен ойлаймын, я, билік өте қорқып отыр, билік өзінің халқынан қорқып отыр ең бірінші. Бұл енді нағыз репрессия деп айтуға болады. Біз енді жаңа Қазақстан деп өздері айтады, бірақ ескі әлі де сол ескі нәрселер әлі де ескі репрессиялар әлі де болып жатыр. Өйткені мұны қараңыздар, Айгерім Тілеужан ол біріншіден журналист. Өзі мынандай қоғам белсендісі, оны көп адам таниды Алматы қаласында, Қазақстан бойынша. Ол енді бір ешқандай қылмыс жасаған жоқ, ешқандай заң бұзушылық жасаған жоқ. Ол тек қана шығып өзінің сөзін, өзінің мына көкейінде жүрген, халықтың көкейінде жүрген нәрселерді билікке жеткізгісі келді. Сөйтіп шығып айтты, мынау саяси тұтқындардың бәрін босату керек. Оның ішінде қаншама қазір азаматтар түрмеде отыр, солардың бәрін босатыңыздар деп сөйтіп шыққаны ғана. Онымен бірге тағы да бірнеше жаңағы біздің азаматтарымыз, Равкат бар, жаңағы бірнеше осы митинг, экология бойынша митинг өткізді. Одан кейін Астанада бізбен бірге мынау әлеуметтік желілерді блокировкаға қарсы жаңағы митинг өткізген болатынбыз. Міне жап-жас жігіттер мен қыздар, олар нағыз елдің азаматтары, олар елдің сөзін сөйлейтін, халықтың сөзін сөйлейтін батыр қыздар мен жаңа жігіттер, оларды енді қазір міне репрессия жасап түрмеге отырғызып жатыр. Мен ойлаймын, бұл жерде біріншіден билік өзінің халықтан өте қорқып отыр. Олар жаңағы анау қаңтар оқиғасы тағы да қайталанып кетеді, халық көтеріліп кетеді деп, сондықтан біреу шықса болды, оны барып абақтыға қамап тастайды. Ол негізінде дұрыс емес. Өйткені ең біріншіден қазір репрессия емес, ең біріншіден қазір мынау халықпен көбірек жұмыс жасау керек билікке. Саяси партияларды тіркеу керек. Мына қазіргі парламенттің бәрін көзін жойып, олардың бәрін, ана депутаттардың бәрін парламенттен қуып, нағыз халықты ойлайтын, нағыз елді ойлайтын азаматтарды сол парламентке кіргізу керек. Қазір сайлау жасап, халық өзі таңдап, өзі сайлап, сондай адамдар келу керек. Біз бұны қазір Украинада көріп жатырмыз да. Мұны халық таңдаған президент, халық өзі сайлап, өзі таңдап шығарған президент қандай мұны халықпен бірге соғысып жүр, өзі автоматын алып алып, өзі халықпен бірге ешқайда қашып кетпей, халықтың жанында соның мүддесін қорғап шауып жүр. Дүние жүзінің барлығы қолдап жатыр оны. Дүние жүзінің барлығы мұны қазір көріп жатыр. Мұны нағыз президент осындай болу керек. Ал халық сайламаған президенттер, халық сайламаған депутаттар, халық сайламаған билік, ол осылай өзінің халқынан қорқып қашып, ертең бір соғыс бірдеме болатын болса, мыналардың бәрі екінші күні қашып кетеді. Ешқайсысы қалмайды. Жаңағы бұл халықты қорғайтын, елімізді қорғайтын сол абақтыда отырған қыздар мен жігіттер, солар шығады. Міне мына оппозиция деп олардың неғып жүрген, мына бізді бәрімізді айтады, ой оппозиция бұлар, анау мынау қылмыскерлер деп сөйтіп шығарады бізді. Ал мен ойлаймын, бұл жігіттер мен қыздар нағыз батырлар, ешкімнен қорықпайтын. Сондықтан осындай адамдар, олар мемлекетін қорғайды ертең, жерін қорғайды, өзінің елін қорғайды.
Ал мына қазір билікте отырғандар сайланбаған, халықпен сайланбаған адамдар олар ертең қашып кетеді. А бұлардың істеп отқаны осы. Осындай сайлау өткізудің орнына, саяси партияларды тіркеудің орнына, басқа да халыққа жағымды өзгерістерді өткізудің орнына олар тек қана осы белсенділерді түрмеге қамап, абақтыға қамап, сол ғана жасап отқан. Нұреке, сөзіңіз аузыңызда болсын. Мына партиялар тіркеу жайлы әңгіме айттыңыз ғой. Мына партияларды тіркеу жайлы не ойлайсыз жалпы? Егер елтірегі партиясы тіркеліп жатса, осы азаптаулар бойынша жасап жатқан игі ісіңізді жалғастырасыз ба? Былайша айтқанда қолыңызға халықтың қолдауынан бөлек аз да болса билік тиеді ғой. Сол билікті әділетті Қазақстан орнауға жұмсауға дайынсыз ба? Дайынмын, дайынмын. Өйткені ең біріншіден мына саяси партия тіркелетін болса, ол да біз бір инструмент біздің қолымызға жаңағы билікпен билікке осының бәрін түсіндіріп, оларға жеткізіп, бұл жерден ең бастысы біз бәріміз есі осы енді қазақ халқының баласымыз ғой. Ол бізде оппозицияда жүрген азаматтарда да, билікте де отырған чиновниктер, депутаттар бәрі біз осы елдің балаларымыз, осы жердің балаларымыз. Сондықтан біз оларға осының бәрін жеткізіп түсіндіруіміз керек. Қазақ халқынан қорқудың қажеті жоқ, халықтан қорқудың қажеті жоқ билікке. Билік қазір халықпен бірге жұмыс істеу керек, бірге болу керек. Егер халыққа қиын болса, билік қасында болу керек. Қандай болмаса да қасында болып, халықтың мәселелерін, проблемаларын шешу керек. Қазір ол жерде сол проблемаларды шешетін не партия жоқ, не депутаттар жоқ, не билікте отырған бір чиновник жоқ. Әні қараңыздар, қазір мына бағалар не болып жатыр? Бағалар күрт өсіп кетті, күнде өсіп жатыр. Қазір мына қарапайым халық тұрмақ, даже бизнесмендер мына жағдайы жақсы адамдарға көп нәрселерді сатып ала алмай қалып отыр. Ал қарапайым халық қалай қазір күн көреді? Пенсиялары төмен, жаңа жалақылары төмен, табыстары өте төмен, баға деген мына бір ғарыш қошып кетті десек болады. Онымен қазір айналысып жатқан ешкім жоқ. Біз өкіметтен сұрап отырмыз. Айналайындар, сендердің стратегияларың қайда? Қалай жұмыс істейсіңдер? Мына бағаны қалай тоқтатасыңдар? Мына халықтың жағдайын қалай жақсартасыңдар? Мына олардың табысын қалай көбейтесіңдер? Бір не бар ма? Жоспарларың бар ма? Не істейсіңдер? Қайда барасыңдар? Немен жұмыс істейсіңдер? Олар үнсіз. Айтатын бір стратегиясы да жоқ, жоспары да жоқ. Әшейін отыр, күнде бір совещание өткізеді, күнде бір кездесу өткізеді. Олардан ешқандай жаңа толқы жоқ. Біз қазір көріп отырмыз, тек қана баға өсіп отыр. Қазір жұмыс орындары жабылып жатыр. Ана компаниялардың көбісі жұмысын тоқтатып, жұмыс орындары тоқтап жатыр. Көбісі зарплатасын төлей алмай жүр кәсіпкерлер, жаңағы не жұмыскерлердің. Оның бәрімен ешкім айналысып жатқан жоқ. Сондықтан қазір біздің билікке, біздің жаңа парламентке мына есі дұрыс халықтың сөзін сөйлей алатын осы жаңа бастарында бір стратегиясы бар, жоспары бар. Осыны қалай өзгертуге болады деген сондай азаматтар келу керек. Сондықтан қазір мына осы оппозициялық саяси партияларды тіркеу керек. Кеше мына Тоқаев Мырза президент өте дұрыс деді, мына Аманат партиясынан шыққаны бұл дұрыс болды. Бірақ бұл тек қана бір ғана қадам. Бұл жерде бұл қадаммен ғана жаңа тоқтатуға болмайды. Партияларды тіркеу керек. Барлық партияларды. Мына біздің партия бар, елтірегі Жанболат Мамайдың партиясы бар. Одан кейін жаңағы басқа да партиялар бар қазір құрылып жатқан. Одан кейін мынау жаңағы бұрын ана ДВК көше деген партияларды экстремистік деп оларды жауып тастады ғой. Ол да дұрыс емес. Ол партиялардан мына экстремистік деген жаңа нені алып тастау керек те, оларға да мүмкіншілік беру керек. Оларды да тіркеу керек. Олардың да артынан жүрген электораты бар, өздерінің адамдары бар. Олар да шығып саясатпен айналысып, оларды бір бандит, экстремист немесе жаңа партизан деп атауға болмайды. Ол біздің азаматтарымыз, біздің халқымыздың осы елдің балалары. Сондықтан оларды үйтіп тоқтатып, экстремист деп жауып, қамап, үйтіп жасауға болмайды. Бұл жерде билік мына конкуренциядан қорқпау керек, бәсекелестіктен қорқпау керек. Бәсекелестіктен қорқпаған жағдайда ғана сонда билік мықты болады. Бізде неге анаугүні қаңтар айында ешкім халыққа шығып, халықпен сөйлесе алмады? Өйткені ешқашан бәсекелестікке шықпаған адамдар олар. Ешқашан мына халықпен сөйлеспеген адамдар. Тек қана биліктің күшімен жүрген ғана адамдар олар халықпен сөйлесе алмайды. Ертең халықты тоқтата алмайды олар.
олармен бір сұхбаттаса алмайды. Өйткені ешқашан өйтіп сұхбаттасып сөйлесіп көрмеген адам жоқ. Олар ана керек десем, даже халықты, шынайы халықты көрмеген адамдар. Анау ешқашан ауылға барып, о жерде кәдімгі қарапайым біздің азаматтармен сөйлеспеген адамдар. Мынау Тоқаев айтады, 20 мың террорист. Қайдағы 20 мың террорист? Қайдан алып жүр оны? Ана күн бас прокурор өзі интервьюсында айтады, ешқандай террорист болған жоқ дейді. Сонда қалай? Президент 20 мың террорист дейді, бас прокурор басқаша айтады. Негізінде біз түсінеміз ғой, кәдімгі қарапайым халық көбісі жастар, 18 жастан 25 жасқа дейін, сол жастағы жігіттер мен қыздар шыққан. Ол біздің халық. Мен Тоқаевқа айтайын деп едім. Енді танысып отырсың ба сол жаңа халқыңмен? Енді көріп отырсың ба өзіңнің халқыңды? Ол анау тек қана Астанада мына неде жүрген адамдар емес, қазақ халқы. Ол мына ауылдарымызда тұратын, басқа қалаларда тұратын мына қарапайым азаматтар, сол біздің қазақ халқы. Олармен жақынырақ мына билікке танысу керек, олардың проблемаларын түсіну керек. Сөйтіп үлкен жұмыс жасау керек осы халықтың жағдайын жасау үшін. Жалпы, Нұреке, Тоқаев туралы әңгіме бастадық қой. Тоқаевтың жаңа Қазақстанына және Тоқаевтың өзіне деген көзқарасыңыз қалай? Кезінде бір айтып қалып едіңіз, Тоқаев бәрін алдап соғуда деп. Осы сөзіңізден әлі де таймадыңыз ба? Жоқ, мен әлі де тайған жоқпын. Өйткені қазірде біз енді басында осы қаңтар оқиғасынан кейін Тоқаевқа біраз бір үлкен үмітпен қарадық. Қазір енді үлкен өзгерістер болады. Мынау саяси партиялар тіркеледі. Мынау олигархтардың бәрі қуылады мемлекеттен. Олардың жаңағы ұрлаған байлықтарының бәрі елге қайтарылады. Халықтың қолына тиеді деп сөйтіп жаңағы үлкен үміт артқан болатынбыз. Бірақ енді қазір біз әлі бір өзгерістерді көріп отырған жоқпыз. Я енді анау бізде айтады ғой, үмітсіз шайтан деп. Дұрыс па қазақта? Соны енді әлі де бір үміттер бар, мына бір өзгерістер болатын шығар деп. Анау күн енді біраз біз қарап жатырмыз ғой, кейбір олигархтарды тұтқындап, жаңағы арест жасап, оларды жаңағы абақтыға отырғызып жатыр. Ол да дұрыс, бірақ әлі де олардың байлықтары қазір халықтың қолына тиіп жатқан жоқ. Олардың байлықтары қазір бір олигархтардан басқа олигархтардың қолдарына өтіп жатқан сияқты. Мына саяси партиялар әлі де тіркелген жоқ. Біз енді уже қаңтар оқиғасынан кейін уже мынау әділет министрі ауысып кетті, жаңа министр келді, жаңа өкімет. Біз жаңа қайтадан тапсырдық екі рет. Екі рет қайтадан бізді тіркемей құжаттарымызды қайтарып тастады. Қайтадан сол бұрынғы әңгіме, жаңа не өтірік әңгімелер, сендерде өлген адамдар бар саяси партияның тізімінде. Сендерде жаңа индері дұрыс емес, тағы да бір деме деген 10 жыл, соңғы 10 жылда бірде бір саяси партия тіркелмеген. И оларға бәріне айтатыны жаңа өлген адамдар бар, тағы да бір деме басқа саяси партиялардың мүшелері бар. Біз қазір қарап көрдік, іздестіріп. Сөйтсек, жаңағы тек қана мынау Нұр Отан партиясының ғана жаңа базасы бар екен. Олардың мүшелері бойынша. Қалған партиялардың бірде бір базасы жоқ, олар өздері білмейді. Кім олардың мүшелері екен? Не Ақжол білмейді, не анау халықтық, анау коммунистік партиялар білмейді. Мен әділет министріне хат жаздым, сұрадым, сендерде бір база бар ма? Сендер қайдан білесіңдер? Мәселен, біздің инициативный группадағы адамдар басқа партияларда тұрады деп айтасыңдар. Қайдан білесіңдер? Базаларың бар ма? Десем, жоқ, бізде ондай база жоқ. Болуы да мүмкін емес. А онда қайдан сендер біздің құжаттарды неге қайтарып отырсыңдар? Жауап айта алмайды. Мені, мәселен, мен де журналистерге айтар едім, мені бізбен бірге бір журналистика расследование жасаңдаршы, бізбен бірге мені саяси партияны тіркеуге қадамдар жасаңдаршы, бізбен бірге жүріңдерші, өздерің көресіңдер, өздерің көздерің жетеді. Бұл билік тек қана саяси жаңағы бір причиналармен ғана партияны тіркемейді. Кеше анау Санжар Бұқаев тапсырды өзінің жаңағы партиясының документтерін, оны да қайтарып тастады. Басқа да партиялар, ана кім Азаматхан Амыртай шырылдап жүгіріп жүріп партияны тіркейін деп, оның да құжаттарын постоянно қайтарып тастайды. Бізде енді мен ойлаймын, бұл жерде Тоқаевтың екі жолы ғана бар қазір. Бірінші жол, егер шынымен де жаңа Қазақстан, әділетті Қазақстан құрам дейтін болса,
Onda no, adletsizlikke jol bermeu керек. Саяси партияларды шынайы халык өзі құрған шынайы партияларды тіркеп, осы саясатта бәсекелестік орнату керек. Халық өзі таңдасын. Қай партия оған керек, қай адамдар оған керек, қай депутаттарды сайлаймыз, қай президентті сайлаймыз, халық өзі шешсін. Біреу емес. Ол бірінші жол. Екінші жол, ол қазір былай істеуі мүмкін. Өтірік партияларды жасап, ешқашан оларды билікті сынамайтын, халықтың сөзін жеткізбейтін сондай партияларды тіркеп, өтіріктен. Міне біз оппозициялық партияларды тіркедік деп бір өтірік, экология бірдеме деп айтып, жаңа партиялар шығарып өтірік тіркей салып, қалған партияларды тіркемей, одан кейін жаңа шынайы саяси мынау сайлауды өткізбей, өтірік жаңа заңдарға өзгеріс енгізіп, ертең қайтадан жаңа бәрі Нұр Отан, бәрі Аманат, басқа партиялардың нелері жоқ, халықтың жаңа қалаған сайлаған адамдары жоқ, ешқандай өзгерістер жоқ, тек қана мына бір олигархтардың орнына бұрын Назарбаевтың туысқандары мен достары болатын болса, қазір Тоқаев пен Тоқаевтың туысқандары мен достары келіп, сөйтіп жаңаға сондай бір ескі Қазақстан қайтадан орнайтын болса, онда мына қаңтар оқиғасы қайталанатын болады. Ол мына 100%. Оған егер керек болса, даже біз бәріміз атсалсамыз. Сондықтан бұл жерде екі ақ жолы бар Тоқаевтың. Енді біз де айтып отырмыз ғой, біз бір қылмыскер емеспіз, біз бір экстремист емеспіз, біз бір жаңаға бәрін төңкеріп тастайын деп жүрген жоқпыз бұл жерде. Біз ана билікті аударып тастайын деп жатқан жоқпыз. Біз айтып жатырмыз, мына заңда қалай жазылған, конституцияда қалай жазылған, солай жұмыс істеуге біз бәріміз дайынбыз. Бірге жұмыс істейік, мына саясатты өзгертейік, жаңа Қазақстан жасайық, халыққа жағдайдың бәрін жасайық, біз көмектесуге дайынбыз. Міне жігеріміз де бар, күшіміз де бар, миымыз да жетеді оған. Көмектесейік, бәріміз тәжірибелі адамдармыз. Соған жол беріңдер, бірақ қысып тастап, былай түрмеге отырғызып, қамап, жаңағы партияны тіркемей, олай болмайды. Өйткені олай болатын болса, онда бұл билік онда кетеді. Қандай немен болмасын, бәрібір кетеді. Сол онда ондай биліктің кетуіне біз де атсалысамыз. Нұреке өстіп бізге сұхбат бергеніңіз үшін алғысымыз шексіз, және де осы оппозициялық партиялардың тіркелуіне әрине біз де тілекшіміз. Рахмет. Рахмет, рахмет жан. Я құрмет көрімен, бізде тікелей байланыста болған Ел тірегі партиясының төрағасы Нұржан Әлтаев мырза. Бүгінгі айтарымыз осы. Еске салып өтейін, егер де сіз қоғамда болып жатқан әділетсіз оқиғаның құрбаны немесе куәгері болып жатсаңыз, тартынбай бізге хабарласыңыз. Біз сол мәселенің ақ-қарасын анықтап, оны шешуге тырысамыз. Назарларыңызда болған Ел медиа жобасы, кездескенше күн жақсы.